Қазақстанда жаңа заң күшіне енді страховкаға байланысты. Мұны әрбір жүргізуші досың білуі тиіс. Жібер көруге міндетті. Неге? Өйткені қазір страховкаға байланысты жаңа заң енді. Енді сенің классың жоғары қарай емес, кейін қарай, астыға қарай кетеді. Белгіленген ережелер бар. Енді жетеу деп алайық, сенің классың 7. Енді ереже бұзатын болсаң, 2-2-ден артқа қарай лақтырады. Қандай тізім ол? Егер де жылдамдықты 40-тан жоғары асыратын болсаң, немесе жылдамдықты 20-ға асыру 2 реттен жоғары асыратын болсаң, немесе қызылға өтіп кету, басқа көліктерге жол бермей қою, реттеушіге бағынбау, жолда қауіпті әрекеттер туындату, өзге жүргізушінің тежегішін резко басып, кенеттен басып, бағытын кенеттен өзгертуге себепші болсаң, жаяу жүргіншіге жол бермей қоятын болсаң, енді осы аталған әрекеттерді қайталап жасай беретін болсаң, М2-ға дейін түсесің. М2-ға түскен кезде сен страховканы 190 мың теңгеге жасатасың. Сен 190 мың теңгеге жасаттың, және осы әрекеттердің кез келген біреуін қайталайтын болсаң, праваң болды лечение, басынан оқып аласың. Басқа да пайдалы ақпараттар білгің келсе, парақшаға тіркеле кетіңіз.